Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Қазақстанға мақсатты әрі толассыз жасалған кибер шабуылдарды нақты қай елдің ұйымдастырып отырғаны мүлдем анықталмауы мүмкін. Себебі мұндай шабуылдардың артында тұрған ұйым прокси және VPN серверлерді қолданып бүркемеленіп отыр. Яғни өздері жайлы мәліметті құпия күйінде сақтай алады дейді цифрлық даму министрі Бағдат Мусин. Оның айтуынша шабуыл салдарынан елде ресми ресурстар мен интернет желілерінің жүктемесі артқан. Ал шабуыл астында қалған мемлекеттік органдарда қазақстандық бақта бұл қауіппен өздері күресу керек дейді. Әрі министр кибер соққылар туралы нақты ақпаратты тек ұлттық қауіпсіздік комитеті ғана анықтай алуы мүмкін деп отыр. Ол қайдан болып жатқанын нақты білу ол біздің құзыретімізде емес. Біз оны жаңа бізде жаңа онда ол шараларға бағытталған ұйымдар жоқ. Сондықтан біз сол ұйымның шешімін және де деректерін күтіп отырмыз.